Бүгүнкү жакшылык баалы караушулар эфирде Карашай Шеркеш өкмөт телерадиокомпаниянын огай бөлүгү. Беремиз соң кабарларды. Уч-Жыгутада жаңы гидроэлектростанциянын ашылуу озду. Толук кабар биздин алдыда репортажда. Гидроэлектростанциядың байрамшылау ашылуында Карашай Шеркеш Республикадың башшысы Рашид Темрезов, Эмрус гидроакционерлік ямағатшылығының башшысының орынбасары Андрей Казаченков қатынастылар. Елда бұ объект 25 миллион киловатт электроқуат берек. Яңы электростанцияларды республикаға яңы іс орынларды береділер, имналықлар яғынан келім әкеледілер. У нас потенциал еще в два раза больше, чем мы сегодня уже производим. То есть мы в таком развитии, и надеюсь, в программе Росгидро, Министерства энергетики Российской Федерации мы будем находиться и еще не одну такую станцию откроем. Мы понимаем, что это дорога с двусторонним движением, и она выгодна и для республики, и для компании Росгидро, ну и в целом, конечно, для энергообеспечения нашей страны. Әуелгі еларды яңы электростанция қолланған су босына айланатан еді. Сөлі болса, ол өз пайдасына келеді. Бозат құрылысқа қаржыларды азайтты, ем істің сапатын көтерді. У нас есть планы по дальнейшему развитию малой гидрогенерации в регионе. Для нас это приоритетные проекты. Мы вместе с вами, вместе с населением республики, с властями, с партнерами работаем, чтобы сделать энергетику республики надежные, экологичные и доступные людям. Уч-Жыгутадың кішкей электростанциясы табиятқа еш бір зарарынды тидірмек. Су өтетуан турбиналарды, балқыларды сақлайтан аппаратлар салынғанлар. Применены самые современные рыбозащитные сооружения со стороны Большого Ставропольского канала, которые позволят обеспечить защиту для местных пород рыб. И здесь используется минимум смазочных материалов, что исключает попадание этих загрязняющих веществ и в воды Большого Ставропольского канала и в реку Кубань. Кішкей станциядың тағы бір басқалығы, мұнда күшлі трансформаторлар жоқ. Электроқуат екі жолмен барады. Сосы станциядың іске кіргізілуі мен республикадың электроқуат яғынан күші көпке артық болайық. Фарида Сидахметова, Мұрат Жанкезов, Али Бостанов, соң хабарлар. Черкестің керуінде орнынасқан ковид госпиталінің бірінші сау болғанлар шықтылар. Бұл медучреждение қараша айының бірінде ашылынған 200 ауырғанға ерлер бар. Сөлімінде 175 адем емленеді. Терапия бөлігінен 3 адем емленіп шыққан. Емленгенлер 70 ясынан артқанлар. Врачлардың айтуларына көре, олар толы кепте емленгенлер ендігісі үйлерінде ярдам алаяқлар. Госпитальден шыққанлар медперсоналға өз разылықларын білдірділер. Ноғайда үлінде шығатаған екі республикалық газетасы Ноғай Дауысы, Мшел Дауысы біргелес номер шығарғанлар. Ноғай Дауысы газетінің бас редакторы Алтынай Атуваның айтуына көре, бұл ойды олар бергенлер. Неге десе, алдыңғы еларда Адыгея қабарды балқарда, біздің республикада Шеркеш тілінде шығатаған біргелес номерлер болғанлар. Бізде сондай бір яңғылық кіргізбеге ойландық, дейді Алтынай Юнусовна. Шөл Дауысы газетінің корреспонденті Гүлфира Бекмұратова бұл номер қалай кепленген ақында хабарлайды. Қарашай Шеркеш республикасында туған тілімізді баспалана таған Ноғай Дауысы газетасымен біздің Шөл Дауысы газетамыздың корреспондентлері тар байланыс тұтадылар. Ама бүгін екі газетадың бай тарихында бек игі яңылық болды деп, мен сүйініп айтаман. Бізім бірінші біргелес номеріміз яшавға шығарылды. Бұ өзгеріс газеталарымыздың бас редакторлары Алтынай Атуова, Эльмира Кажаевадың басылауыман болды. Сол номер үстінде сілермеге тапшыруды Эльмира Юнус қызы маға етті. Ноғай Дауысы газетасы басқа газеталарман біргелес номерлер баспалаған. Бізім құлықшыларға бұ яңылық еді. Мен қоңысы республикамыздағы калимдасларымыз пан маслағатласып, өз іс елдасларым ман етекшіміз бен номерді ойласып, құлықты бітірдік. Екі газетамыларымыздың да бетлерінде Қарашай Шеркеш республикасының, Эмдагистан республикасының Ноғай районларының әкімбаслары,
Мурат Азамат улы Хапиштов, эм Мухтарбек Кошманбет улы Аджиков пан етілген хабарласулар, өнерлі гердеслеріміз ақында қызықлы мақалалар баспаландылар. Мен газетамыстың бас редакторы Эльмира Кажаева, іс коллективым атынан Алтынай Юнус қызы Атуваға, эм ол етекшілейтаған яратушылық коллективіне сав бол айтып, игі баславымыздың келеектегісі бол аяғына сенімімді білдіремен. Сондай біргелес номерлеріміз әлді көп еллар баспалансынылар. Сөйле болса, бүгінгі күн әлі ақын қайдеп өлеян қараңыз. Бүгін дүйсенбі, Қараша айының 16-сында, Қараша Шегеш Республикада күн аралы. Кеші ауа 0 градусқа дейін төменлейік. Күндіз салқын 8 градус болайық. Черкесті күн ашық. Кешті ауа 0-дан 1 градусқа дейін суық. Күндіз 8 градусқа дейін салқын. Ноғай районында күн ашық. Кешті 0 градусқа дейін суық. Күндіз 8 градусқа дейін салқын. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платеж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. Сөйлігі заманда адемлер бұрынғы өнерге айырым есетіп аслағанлар оға шат, яс яуқадың оға өнері мен әрекетлейті анылар болады. Сонда яс қысқаяқыларын бірісі икон халқ ауылында яшайды. Оның өнері мен ем ұсталығы Маналимат Матакаева танысты. Камила Баисова киіз басуман оны өрнеклеу мен карлейтағаны онадай көпте туыл. Ама бірінші құлықларынан алып, бұ ноғай өнері яс қысқаяқлады есірге алды. Оның қолының астынан намазлықлар, киіздер, суретлер шығадылар. Оларды алмаға сүйгенлер де өсе вереділер. Камила Юн мен Алек Шкинін алысып баслаған. Бұзатларға оны айесі тартқан, дейді ол. Авайым отыртып, еплерді алдымға салып, инелерді қолымға сылатып, тігіп басылақсын деді. Сонымен тігіп басылағанымда соңымен олдың петлясын өретті. Ол петляларда өреніп, кішкі балларға, икон адемлерге қыспалар тігіп, свитерлетіп тігіп, сонып өрендім бастеп. И қолым сонан бертілі, түрлі наскилер, нелер сонып тігетан болман. А киізді сонан бертілі жүнмен қолымға жүн созаманан сыланып, яратып, өзім етіп басыламан. Сөйлігі заманда Камила икон әйеліне де балаларға да қарамай сүйгін құлығыман кәрлемеге заман да амал да табады. Сонымен біргесіне өрнеклермен қызықсынады. Ноғай өнері ақында өз білімлерін өстірмеге де шалысады. Бұрынғы сол өрнеклерді кітаплардан оқығаман, қан білген адемлерден сорап, явап беріп, сөйтіп үйренгенмін. Олардың айтқанларына, олардың көргіскенлеріне де қарап сөйтіп үйрендім ақыртын. Камила Баисова түрлі ямағатшылық құлықларда да сүйіп қатынасады. Солардың ішінде яратушылық көрсетулер, балалардың язғы лагерлерінде қызықлы мастер-классларды да озғарады. Бела Шахмирзаваман мен интернетте таныстым. Сөйтіп яздым, қайым деп-деп ететәне бар менде. Балаларға көрсетейін та деп, көрсетіп қарайық па, қайда көресің деп сұрағанда сүйініп, шақырту беріп, мені шақырды. Бірінші елда балалар бірге барып, балалар бірге барып, қарап, қайтып зат екен. Екінші елінде дерсілер бердім. Дерсілер берген заманда балалар қолларымен жүндіслап, олардың сүйінгенлері ететірған нелерін. Каждый балаға бірер заданиясын беріп, соны үйлеріне алып барғанлар.
сүйініп, аналар звант етіп, салвоңыз деп, бегі ару неге өрет көргісткөсіз. Ондай затты көрмейлер, көргі оқылар балалар. Салвосын Бела Шахмирзова шақыртып, менім ұслейтан ұсымды көріп, көтермеге шалсады. Бүгінгі күнде яс қысқаяқлының құлығына оның қызы Ульяна да қосылады. Тезден оның қолының астынан да ярасықлы киіздер шығып басылана бір шекте жоқ. Алимат Матакаева, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Дағыстан Республикасының Ноғай районының Қарағас ауылында Ноғай үйі деп аталынған халқымыздың тарихи мәдениет музейі ашылған. Ерлі яшаушылар арасында музей икон сыйман пайдаланады. Толық хабар Эмиро Дивалиевтің Эмрабиат Кокаван беруінде. Ноғай үйі деп аталынған музей ерлі мектептің меканында орналасқан. Оның ескілері барысыне де ашық. Бүтінде музейді мектеп оқушылары сүйіп икон ауасылықпан оқылайдылар. Але олардың тілек салуларымен дәрістер бірерде музейде жүргізілінеді. Әдебиет дәрістерінде бір заманда балалар айтады. Сәлімет Ахматовна барайық та затқа дейді. Музейге барып урок етейік та дейді. Әкелем оларды. Асық ойнайдылар. Ертегілер тыңлайдылар. Сөйтіп олар заманларын жібереділер балалар. Музейге келмей алғасып тұрадылар. Альбомларды қарайдылар. Икон қызығуман балалар оқытушылардың хабарларын құлақ салып тыңлайдылар. Бетенді халқымыздың әуелгі яшауы, кешінмелігі, бұрында құланылған сауыт садағы, мұтылынған әдет йосықлары ақында білдірулерді. Мен ескі салдым шымылдық. Шымылдықтың артында алдыңғыры біздің келінлеріміз шымылдықтың артында тұрған той ойлай тұрған заманда. Ода бір әлемет сәт балалар тамашасы келеді. Со шымылдықтың артында тұрып тұрған ба той ойлай тұрған деп. Мейдем солай еш тұрған, келін сөйлемеген, сесін шығарман. Халқ юбануда болған, биюда болған әкелін шымылдықтың артында тұрған деп айтамын балаларға. Музейге деп экспонатлар Дагестан Республикадың Ноғайлар яшайтаған ауылдардан йылған. Киізлер, білезіклер, сырғалар, боқша, бесік, шыпта, мүлет тематикасы болған суретлер, карталар. Мен көптен бері мұрадым бар едім, келгелді көп йылдар болды Қарағасқа. Шында болса екен біздің мектебімізде бір кішкей бөлме, сонда балалар келіп, Ноғай кигізінің үстінде отырып, жерде шыптардың үстінде асық ойнап, сөйтіп өздерінің Ноғайдың тарихын, өзінің әдетін бір кесегін көрсе екен, білсе екен деген ойман жасайтын едім. Ноғай үй музейін ашу бойынша ой Сәлемет Майлыбаевадікі. Бұл ойды оның құлық бойынша достары да мақұл көріп, қолларынан келген еттілер. Енді Нарватын музейді кеңейту бойынша құлықлар жүргізілуде екілер. Олардың белгілеуінше музей яс несілдің аңламын өрлендіру бойынша икон демеу болмаға керек. Рабиат Кокова, Эмир Утивалиев, Дагестан Республикасы. Хабез районының Балта ауылында яс тренер Магомед Махметханов дзюдо бойынша секция ашқан. Оны маң біздің корреспондент Фарида Сидахметова жолықты. Өзің мұны сынасыларға, соревнованияларға барғамын деп айтасың. Қайдай мұны есіңде қалған, қайырды болғаның бейік соревнованияларды? Сол соревнанияларда мастер спорта выполнить еттім. Турнир проходил мұнда Невинкада, недалеко, рядом. Потом чемпионат России, да, до 23 лет крестный на Нальчике выиграли соревнования. Сонда бронзовый призер водом в сборную России сонда попадать оттам. И сонда да крестным раз. Сонда нет никаких кубок Европы да крестным, но он да раз выступать оттам вообще. Ну, былай даже Кубок Европы деп айтқанда да бек сынаслар, онда ерге кірмеді, команда кірмеді бек қиын, онда кіргеніңе де ой көні етіміз. Да, Аллах айтса, будем стараться, чтоб сауыла. Ну, вообще, ауылдан балалар көп, сонде балалар шыққандай, сошын хочется сау ауылдан етпеге тренировать етпе. Магомед Мәметханов пан кенгесуді біздің бүгінгі эфирде білдіру бөлігінен сұн қарамаға боласыз. Балы қараушылар білдіру бөлігі осы өз қолығын бітірді. Тексіз экрандарын алдынан кетпе асықпаңыз. Ноғай бөлігі өз берулерін яны бардыр аяқ. Мен болсам сізден келей күйме адай маманласамын. Яқшылықпан қалыңыз.